Баршаңызға қайырлы күн, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін оразаның 27-ші күніне арналған ас мәзірін сіздерге ұсынамын. Біздің бүгінгі ас мәзірімізде тауық етімен бірге жасалатын кеспе. Біздің бүгінгі жасайтын тағамымызды дастарханға сұйық немесе қою түрінде де ұсынсаңыз болады. Және де біз бүгін сіздермен бірге алмадан пирог және лаваштан рулет жасаймыз. Сіздерге бүгінгі ас мәзірі қызықты әрі пайдалы болады деген ойдамын. Бізбен бірге болыңыздар. Ең алдымен тағамымызды жасайық. Тағамға қажетті барлық заттарды описаниядан таба аласыздар. Қазанға су құйып қайнатамыз. Тазаланып жуылған тауық етінің бөлшектерін саламыз. Ет ыстық суда қайнап шыққан соң, бетіндегі көбіктерін бірнеше рет алу керек. Сонда сорпаңыз мөлдір, тап-таза болып тұрады. Ет қайнап жатқан аралықта пирогымызды жасайық. Біздің бүгінгі жасайтын пирогымыз жұп-жұмсақ, дәмі ерекше болып шығады. Бізге 2 бүтін алма және 2 туралған алма қажет. Туралған алма қарайып кетпеуі үшін 1 шай қасық шамасында лимон сығындысын құямыз. Жақсылап араластырып бетін жауып қоямыз. Ыдысқа 3 шымыртқа және 200 грамм қантты аз-аздан салып, жақсылап көпіртіп аламыз. Шымыртқа мен қант осындай қою көбікке айналуы керек. Енді 20%-ті 150 грамм қаймақ саламыз. Содан соң араластырып аламыз. 80 грамм өсімдік майын құйып, тағы да араластырамыз. Содан соң 250 грамм ұн, 1 шай қасық ванилин және 1 шай қасық қопсықыш салып, жақсылап араластырамыз. Мен ұнды да аз-аздан салдым. Және де алғашында лопаткамен біркелкі болғанша араластырамыз. Содан соң миксер немесе блендердің көмегімен жақсылап араластыру керек. Біздің қамырымыз осындай қоюлықта болуы керек. Дайын болған пирогқа туралған алманы саламыз. Біркелкі етіп араластырамыз. Диаметрі 23 см-лік қалыпқа пергамент қағазын төсеп, қабырғасын және пергамент қағазын өсімдік маймен майлап аламыз. Дайындап қойған алмалы қамырды саламыз. Қамырдың бетін аздап тегістейміз. Алманы жарты етіп турап, пирогты безендіріп шығамыз. Пирогты безендіруге менде бір алма жұмсалды. Және де пирогтың беті қызарып пісуі үшін мен аздап қант септім. Біздің пирогымыз да дайын. Енді пирогты алдымен 170 градус қызып тұрған духовкада 45 минут пісіреміз. Содан соң бетін фольгамен жауып 150 градуста тағы 15 минут пісіреміз. Қайнап тұрған етке 1 пияз, туралған сәбіздер және дәмдеуіштерді саламыз. Біздің сорпамыз осылай жай қайнап тұруы керек. Ал енді сорпаның кеспесін дайындайық. Ұнға тұз және жұмыртқа салып, орташа қамыр илейміз. Қамырды илеп болған соң, пешевая пленкаға немесе қапшыққа орап, 15 минутқа тындырып қоямыз. Табаға май құйып, алдымен пиязды, содан соң сәбізді жақсылап қуырып аламыз. Сәбіз осылай қуырылуы керек. Қайнап тұрған сорпаға қуырылған пияз бен сәбізді саламыз. Сорпаға қуырылған пияз бен сәбізді салған кезде сорпаның түсі әдемі сарғыш түске айналады. Ал енді қамырымызды жаямыз.
Қамырды орташа жұқалықта жаямыз. Қамырды жайып болған соң 10-15 минутқа дастарханның үстінде қалдырамыз. Және де сорпамызға картопты саламыз. Біздің пирогымыз да пісті. Лаваштан рулет жасайық. Кез келген аскөкті ұсақтап тұраймыз. Сарымсақты да ұсақтап тұрап аламыз. Майонезге салып, жақсылап араластырамыз. Қайнатылған жұмыртқа мен краб таяқшаларын үткіштен өткізіп аламыз. Қайнатылған тауық етін ұсақтап тұраймыз. Лаваштың біріншісін жайып, дайындап қойған соустың жартысын жағып шығамыз. Өткіштен өткізілген жұмыртқаны саламыз. Содан соң өткіштен өткізілген краб таяқшаларын салып шығамыз. Екінші лавашты жайып, үстіне қалған соусты жағып шығамыз. Ұсақтап туралған тауық етін саламыз. Ал енді лавашты орап шығамыз. Біздің рулетіміз де дайын. Қамырдың бетіне ұн себіп, оқтауға орап, осылай оқтаудан аламыз. Оралып тұрған қамырды ұсақтап торап шығамыз. Біздің қамырымыз осындай ұсақ болып торалуы керек. Қамырдың барлығын торап болған соң көп тұрғызбай, бірден қайнап тұрған сорпаға саламыз. Қамырды сорпаға салған соң, жақсылап қозғау керек. Себебі бір-біріне жабысып қалуы мүмкін. Қамырдың барлығы сорпаның бетіне шығып, сорпа қайнап шыққан соң, 2-3 минуттай қайнатамыз. Біздің кеспеміз де дайын. Бұл кеспені дастарханға 2 түрде берсеңіз болады. Қою тамақ ретінде немесе сұйық тамақ ретінде. Ауызашардың 27-ші күніне арналған ас мәзіріміз де дайын. Біздің бүгінгі ас мәзіріміз сіздерге ұнады деген ойдамын. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін алғысым шексіз, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, келесі кездескенше.